Хабар 24 арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, қайырлы таң. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ақшқа ресми сапары жалғасып жатыр. Бүгін елбасы Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің отырысына қатысады. Нью-Йорктен әріптесім Мұхтар Ыбырайым алдағы шараның маңызды жайлы баяндайды. Бүгін қазақ елі үшін тағы бір тарихи күн. Санаулы сәттерден соң елбасы Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында сөз сөйлейді. Бүгінгі жиынға жаппай қырып-жою қаруын таратпау, сенім шаралар деген тақырып беріліп отыр. Айта кету керек, қаңтар айында Қазақстанның бұл іргелі ұйымға төрағалығы басталып кеткен болатын. Осы аралықта ресми Астана барлық бағыттағы жұмыстарды жандандырды. Жалпы Қазақстанның басты қағидалары мен ұстанымдары қауіпсіздік кеңесімен үндесіп қана қоймай, жан-жақты қолдау тапты. Мәселен, қазақ елі жаппай қырып-жою қаруын таратпауға бағытталған қадамдары мақтанарлық. Қазақстан ядролық арсеналдан өз еркімен бас тартқан жалғыз мемлекет. Демек, ядролық қауіпсіздікке біздің елдің қосқан үлесі орасан. Сондықтан биік міндерден елбасы зұлмат қарудан бас тартуға шақырып, бейбітшілікке тағы да үн қосады деген сөз. Бұл бастама әлем 21-ші ғасыр манифесімен астасқан. Бүгін пікірталас барысында жаппай қырып-жою қаруын таратпаудың негізгі мәселелері тегжейлі қаралады деп жоспарланып отыр. Бұдан бөлек президент тағы екі бағытқа басымдық береді. Әңгіме шиеленісті доғару және сенім шаралары бағытында өрбімек. Онсыз тағы болмайды. Өзара сеніммен түсіністік болмаса, түйткілдің түйінін тарқату оңайға соқпайтыны белгілі. Кейде қауіпсіздік кеңесінің кейбір отырыстарының өзінде де ауыз бірлік жетіспей жатады. Сондықтан әлем сарапшылары елбасы өзара сенімге негізделген диалог орнатуға ықпал етеді деген үмітті. Бұл орайда ымырадан ырыс іздеген Астана процесінің нәтижелері көпшіліктің көңілін көншітті. Ал әзірге айтарымыз, бұл отырысты әлемнің барлық елдері тағатсыздана күтіп отыр. Халықаралық сахнада беделі мықты, Қазақстанға дүйім жұрт зор үміт артады. Мұхтар Ыбырайым, Жандос Битабаров, Хабар 24, Нью-Йорктен. Дональд Трамптың қазақ көшбасшысымен кездесу өткізуі екі ел арасындағы байланыстың жаңа деңгейге көтерілгенін аңғартады. Қазақстан ақштың Орталық Азиядағы маңызды әріптесі. Мұра қоры және сыртқы саясат институтының директоры Люк Коффи осындай пікірде. Сарапшы Нұрсұлтан Назарбаевтың ресми сапар аясында жалпы сомасы 7 миллиард доллардан асатын 20-дан астам келісімге қол қойылуын жоғары бағалады. Әсіресе қос елдің энергетика саласына қызығушылығы ерекше. Қол жеткізген уағдаластықтар Қазақстан экономикасын әр тараптандыруға мүмкіндік береді дейді ол. Сондай-ақ, еліміздің Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің төрағасы ретінде Ауғанстан мәселесін көтеруін жоғары бағалап отыр. Қазақстан Орталық Азияда көшбасшы мемлекет ретінде Ауғанстанда тұрақтылық орнатуға көмектесе алады. Ақшта қол ұшын беруге дайын. Мәселен, тәжірибемізбен бөлісіп, Орталық Азия елдеріне әскери оқу-жаттығуларын өткізуге әзірміз. Біз Қазақстанның бейбіт бастамаларын қолдаймыз. Сондай-ақ, сарапшылар елбасының Америкаға сапары екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті жаңа деңгейге көтереді деп санайды. Түрлі салалардағы ынтымақтастық жандана түсетініне сенімді. Ақш Қазақстанмен әріптестікті одан әрі дамытуды қалайды. Бұл ретте Қазақстан президентінің бізге жасаған сапары өте маңызды. Әрине, біз сіздердің елдеріңізбен тәуелсіздік алған кезден бастап ынтымақтастық орнаттық. Бірақ қазақ көшбасшысының бұл сапары серіктестікке жаңа леп бермек. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен ағы қожайыны Дональд Трамптың кездесуі жайлы Voice of America басылымы да мақала жариялады. Халықаралық радиокомпания қос мемлекет басшысының халықаралық экстремизм мен терроризмге қарсы әріптестікті нығайтуға дайын екеніне тоқталған. Материал авторының айтуынша, батыс елдері Ауғанстандағы ахуалды өз күшімен жөнге сала алмайды. Ал Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалығын бастаған әрі Орталық Азияда орналасқан Қазақстанның мұндай шиеленісті бейбіт жолмен шешуге ықпалы зор.
Кез келген мемлекет Ақыш сынды алпауыт елмен саяси әрі экономикалық қатынасты нығайтуға мүдделі. Бұл әсіресе Орталық Азия мемлекеттері үшін аса маңызды. Ақыш пен Батыстың байқуатты елдері Ресейді экономикалық санкциялар қыспағын алған. Бұл Еуразиялық экономикалық одаққа мүше Қазақстанға да кері әсер етері сөзсіз. Сондықтан күрмеу қиын осындай мәселеде Қазақстан тараптар тартысынан бейтарап қалуды қалайды. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Ақышқа жасаған сапарының саяси астарында ең алдымен мемлекет мүддесі жатыр, дейді саясаттанушы Дәурен Бабамұратов. Бұл алдын ала ұзақ мерзім уақыт бойы дайындалған кездесу. 7,5 миллиард долларға 20-дан аса ірі-ірі жобаларға қазіргі таңда қол қойылды. Енді егер де осы жобалардың жартысының өзі жүзеге асатын болса, бұл Қазақстан үшін кәдімгі үлкен жетістік деп айтуға болатын шығар. Сондықтан бұны екі деп қойыңыз. Үшінші үлкен мәселе, мынау біздің елбасы әрқашан мынау сыртқы саясатта өзінің жаңағыдай ұтымды шешімдерімен ерекшелене білген. Осы кезде де дәл сол көзге түсіп тұр. Мынау біз әрқашан көп векторлы саясат ұстандық және оны жүйелі нәтижелі ұстана білдік. Әлемде көп векторлы саясатты нәтижелі ұстана білген мемлекеттер кемде кем. Колумбияның солтүстігінде әскери тікұшақ апатқа ұшырап, 10 адам қаза тапты. Кавказия қаласынан ұшып шыққан Ми-17 әуе көлігі Сеговия шаһарының маңында құлап түскен. Оның бортында 8 жолаушы мен 2 экипаж мүшесі болған, бірақ бірде-бірі аман қалмады. Колумбия қорғаныс министрлігі тікұшақты ешқандай қарулы топтың атып түсірмегенін мәлімдеді. Қазір апатқа байланысты тергеу жүріп жатыр. Италияның жағалау күзеті жерорта теңізінде 1,5 мыңға жуық босқынды құтқарды. Мамандардың айтуынша, бұл мақсатта бас-аяғы 11 операция жүзеге асырылған. Шараға Италия жағалау күзетімен бірге Еуропалық одақтың теңіз күштері және тағы бір қоғамдық ұйымның өкілдері қатысқан. Босқындардың барлығы Италияға қарай Ливиядан аттанған. Ал ресми санаққа сүйенсек, 2016 жылы Ливиядан Апеннин түбегіне 181 мың мигрант табан тіреген екен. Бірақ 2017 жылы Еуроодақ Ливия билігімен заңсыз көші-қонмен күресу туралы келісімге қол қойып, мигранттардың саны 30%-ға азайған еді. Нәтижесінде өткен жылы Ливиядан Италияға 120 мың мигрант жеткен. Бангладеш пен Мьянма билігі рахинжа босқындарын елге қайтару мерзімі туралы келісімге қол қойды. Ауқымды шараға Біріккен Ұлттар ұйымының босқындар жөніндегі агенттігі қатысатын болды. Бұл туралы қауымдастықтың бас хатшысы Антонио Гутерреш мәлімдеді. Ал қол жеткізілген уағдаластыққа сәйкес Мьянма тарапы апта сайын 1,5 мың босқынды қабылдайтын болады. Сөйтіп 2 жылдың ішінде бұл елден Бангладешке бас сауғалап қашқан барлық рахинжа еліне қайтарылады. Ал қазір онда 800 мыңнан астам босқын бар. Еске сала кетейік, Мьянмадағы рахинжа мәселесі өткен жылы тамыз айының соңында шиеленісіп кетті. Оған осы халық өкілдерінен құралған көтерілісшілердің әскерлерге шабуылы түрткі болды. Осыдан кейін Мьянма билігі Ракхайн штатында арнайы операция бастап, рахинжа халқының үдере көшуіне әкелген. Біріккен Ұлттар ұйымы босқындар жөніндегі агенттігінің бұл шараға қатысатыны өте маңызды. Өйткені мигранттардың елге оралу барысында халықаралық талаптар сақталатын болады. Яғни адамдардың ерікті түрде қайтуы қадағаланып, олардың қауіпсіздігі қажетті деңгейде қорғалады. Ақыш палестиналық босқындар мәселесімен айналысатын таяу шығыс агенттігіне бөлінетін қаржыны екі есе қысқартты. Енді төлем сомасы 125 миллион доллар емес, 60 миллион долларды құрамақ. Бұл туралы мемлекеттік департаменттің ресми өкілі Хезер Хауэрт мәлімдеді. Бұл шешімге жауап ретінде палестиналықтар ресми Вашингтондағы қысым көрсетті деп айыптап жатыр. Дегенмен мемлекеттік департамент бұны қаржы үнемдеу үшін жасалған, дейді. Айтуынша, бұл қаражат агенттік жұмысын әрі қарай жалғастыруға жеткілікті. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін ағы палестиналықтарға бөлінетін қаржыны қысқартуға ниетті екенін жариялаған еді. Мемлекеттік департаменттің бұл шешіміне Ақыштың Иерусалимді Израиль астанасы деп таңдағаннан кейін елде көтерілістердің басталуы түрткі болған.
Егер Ұлыбритания Еуропалық одақтан сауда келісімінсіз шықса, Шотландияның экономикасы көп зиян шегет. Мұндай болжамды осы аймақтың ресми билігі жариялады. Құжатқа қарағанда оның көлемі 2030 жылға таман 8,5%-ға қысқарады. Сондықтан Шотландияның бірінші министрі Никола Серджен Лондонды ортақ нарықта қалуға шақырып отыр. Ресми мәліметке қарағанда Туманда Альбион экономикасының 10%-ын Шотландия үлесі құрайды. Ал 2016 жылы Ұлыбритания еуроодақтан шығу туралы референдумы кезінде шотландиялықтардың көбісі ортақ нарықта қалуды қолдап дауыс берген. So-called no deal option. Егер сауда келісімі жасалмаса, біздің аймақтың ішкі жалпы өнімі 8,5%-ға қысқарады. Бұл дегеніміз 12,7 миллиард фунт стерлинг. Яғни Шотландия тұрғындарының кірісі 9,6%-ға азайып, инвестиция көлемі 10,2%-ға қысқарады. Өзбекстан дүниежүзілік сауда ұйымына кіруге әрекет жасап жатыр. Осыған байланысты көрші елде инвестициялық кодекс қабылданбақшы. Бұл туралы Мәжіліс Сенаты төрағасының бірінші орынбасары баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Өзбекстанның Қазақстаннан үйренері көп, дейді Садық Сафоев. Өйткені біздің ел дүниежүзілік сауда ұйымына әлдеқашан енген. Қазақ жеріне инвесторлардың ағылып келуі экономиканың ілгерілеуіне негіз болды. Осы бағыт оңтүстіктегі көршілердің қызығушылығын тудырып отыр. Екілер арасында парламентаралық комиссия құрылған. Бірлескен бірнеше жол картасы да жасалды. Соның арқасында тауар айналымы 30%-ға артқан. Қазақстанның маңызды тәжірибесін үйренбекшіміз. Бұл жергілікті атқарушы билік өкілдерінің, яғни қала әкімдерінің инвестиция тарту тұрғысындағы нәтижелі жұмыстары. Олардың қалталы кәсіпкерлерге жасалатын оңтайлы ұсыныстарын меңгеру ойда бар. Қазақстанның тәжірибесі біз үшін өте маңызды. Корея Республикасы Қазақстандағы ақпараттық коммуникациялық технологиялар дамуына қатысуға ниетті. Бұл туралы оңтүстік кореялық IT технологияларды дамыту агенттігіне Қазақстан елшілігінің өкілдері барғанда айтылды. Мемлекеттік орган 2009 жылы құрылған. Ол интернетке қосылатын құрылғылар, бұлтты технологиялар, 3D баспа, цифрлық контент сияқты қызметтерді жасаумен және соны дамытумен айналысады. Дипломаттар біздің елде жүзеге асатын цифрлық Қазақстан бағдарламасы жөнінде корейлік компанияларға баяндап, оларды әріптес болуға шақырды. Жақын арада осы мәселе бойынша екі жақты келіссөздер ұйымдастырылатын болды. IT технологияларды дамыту агенттігі ақш пен Еуропа, оңтүстік шығыс Азия, Африка елдерімен әріптестік орнатқан. Мен цифрлы Қазақстан бағдарламасының ақпараттық желіні ұлғайтуға және электрондық қызметтерді ұсынуға бағытталғанын білемін. Аталған салада екі ел арасында әріптестік орнайды деп үміттенемін. Осы жылдың басында оңтүстік Корея әлемде алғаш рет 5G қызметін ұсынады. Біз Қазақстанмен SNS қызмет көрсету мен іздеу жүйесін дамытуда өз тәжірибемізбен бөлісуге дайынбыз. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының қаржы және бюджет комитеті екі жақты салықты болдырмау үшін Қазақстан мен Үндістан арасындағы конвенцияға қатысты заң жобасын қарап шықты. Құжатта Қазақстан ұғымы мен келісуші қос мемлекет азаматтарының тұрғылықты мекен жайын белгілейтін бапқа өзгерістер енгізілген. Оған қоса ақпарат алмасу, салық жинауға көмек беру нормалары экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының үлгілік конвенциясына сәйкестендірілген. Жеңілдіктерді шектеу туралы бап бойынша енді салықтан жалтарған немесе конвенция ережелерін орындамағандарға ішкі заңдар қолданылады. Заң жобасы парламент сенатының қарауына жіберілді. Елордада ең үлкен балабақша ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 350 бөбекке арналған. Мұнда музыка, хореография мен спорт залы бар. Бұдан бөлек балалардың интеллектуалды дамуына арналған оқу бөлмелері жасақталған. Жаңа нысанның медициналық блогында физио және массаж кабинеті де бар. Бөбектерге білім беру барысында әлемнің ең үздік тәжірибелері пайдаланылмақ. Мәселен, бүлдіршіндер роботты техниканың бастапқы негіздерін үйренеді. Әсіресе интерактивтік технологиялар бөлмесі қызық болатыны сөзсіз. Тәрбиешілер заманауи технологиялармен жарақталған кабинетте балаларды ойната отырып, тапсырмаларды орындатады. Сондай-ақ жол жүру ережелерін үйретеді.
Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев балалардың дамуына, жан-жақты болуына, денсаулықтарының мықты болуына аса көңіл бөліп, көптеген елімізде бағдарламалар қабылданып, елордамыздың 20 жылдығының тұсында, ең бірінші жылдың басында осындай жақсы ғимарат іске қосылып жатыр. Детский сад обеспечит местами еще 350 Жаңа балабақша 350 баланы бөбек жаймен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Мектепке дейінгі мекеме соңғы үлгідегі заманауи технологиялармен жабдықталған. Мұнда білікті мамандар жұмыс істейді. Сондықтан болашақ ұрпақтың қай жағынан болсын дамуына, жан-жақты білім алуына жағдай жасалды. Биткоин бағасы бірден 25%-ға арзандады. Осыдан бірнеше ай бұрын ғана 20 мың долларға бағаланған криптовалютаның құны кешегі түні 10 мың долларға дейін құлдырады. Соңғы жылдары қазақстандықтар белсенді қолданып жүрген интернет қаражатының не себепті құнсызданғанын әріптесім Нұршапағат Несіпбаев анықтап көрді. Биткоин десе елең етпейтін интернет қолданушы елімізде кемде-кем қазір. Аталған криптовалютаның құны қысқа күнде 40 құбылса да, қалтасындағы қаражатын қиып сатып алып жатқандар аз емес. Тіпті көлік, үй тәрізді мүліктердің бағасын биткоинмен белгілегендерді де көз көріп жүр. Жас кәсіпкер Ержан Әлімбеков те сол көшке ілесіп, тапқан табысын интернет валютаға құйыпты. Әріптестермен бірге осы бір жылдан аса бұрын биткоиндер сатып алған болатынбыз. Біз ол кезде ол биткоиндер бізге үлкен ақша алып келеді ойлаған жоқпыз, бірақ уақыт өте келе биткоиннің бағасы өте жақсы показательдерге дейін өскен болатын. Қазіргі таңда біз не сатарымызды, не қозымыздың қолымызды ұстап отырмызды білмей жатырмыз. Қазір Ержан сияқты интернет қаражатына алаңдаған қазақстандықтар аз емес. Сарапшы Әділбек Тоқаев нарықтағы қатысушыларды екіге бөледі. Криптомиллиардерлер және басқалары. Оның айтуынша алғашқы топтың өкілдері негізінен Азия елдерінде тұрады. Сондықтан бұл аймақтың нарыққа ықпалы күшті. Қазір сары құрлықтағы бірнеше мемлекетте криптовалюта атаулыға тыйым салынып жатыр. Бұл да биткоин бағасына тікелей әсер етеді дейді маман. Биткоин бағасы психологиялық деңгейге, яғни 20 мың долларға жетті. Нарықтың ірі ойыншылары өздерінің крипто активтерін жоғары бағамен сата бастады. Сәйкесінше баға төмендеді. Крипто миллионерлердің саны оңтүстік шығыс Азия мен Қытайда өте көп. Жақында оңтүстік Корея билігі криптовалюталарды қолдануға тыйым салды. Қытайдағы жағдай да осыған ұқсас. Осының барлығы айналып келгенде нарыққа өз әсерін тигізіп отыр. Маманның айтуынша, қазір криптовалюта нарығында болып жатқан өзгерістер маусымдық құбылыс, яғни жыл сайын осы мезгілде Азия елдерінің күнтізбесі бойынша жаңа жыл жақындағанда биткоин айтарлықтай арзандайды екен. Ал бұл жолы бағаның қалай құбылатын болжау қиын дейді сарапшы. Криптовалютамен айналысудың тәуекелге толы іс екенін өткен жылдың күзінде ұлттық банк жетекшісі Данияр Ақышевта ескерткен болатын. Алайда қолындағы қаражатын интернет активке айналдыруға асыққандардың саны азаяр емес. Нұршапағат Несіпбаев, Ғани Алшынбаев, Ерзат Зайтхан, Хабар 24, Астанадан. Ақтөбе облысында ауыр және өте ауыр қылмыс көрсеткіші 12%-ға, ал қарақшылық шабу 4,3%-ға төмендеді. Жалпы қылмыстың барлық түрлері 20%-ға кеміген. Суық қару қолданып жасалған әрекет 2,5 есеге азайған. Өткен жылы заңсыз айналымда жүрген 822 қару тәркіленіпті. Екі ірі қылмыстық топтың жолы кесіліп, топ мүшелерінен 4 граната мен 50-ге жуық қару алынған. Өткен жылда қорытындылаған полицейлер қылмысты ашу көрсеткішінің 50%-ға артқанын айтады. Одан бөлек көші-қон заңын бұзғандарға бақылау күшейтілген. Мәселен, былтыр шекарадан шығарылған шетел азаматтарының саны 7,5 есеге көп. Сонымен қатар көші-қон заңнамасын бұзған тұлғалар анықталды. Оның ішінде Қазақстан Республикасының шекарасынан шығарылған заң бұзушылықтың 90%-ы Өзбекстан азаматтары болады. Олар жаңағы Ақтөбе қаласында заңсыз еңбек етіп жүрген. 57 Қытай Республикасының азаматтары, олар жаңағы заңсыз мұнай саласында жұмыс жасаған. Қызылорда қаласындағы саунаның бірінде астыртын казино ашылғаны анықталды. Заңсыз әрекетті мемлекеттік кірістер департаментінің экономикалық тергеу қызметі әшкерледі. Саунаны тінту барысында ақша, покер үстелі, фишкалар және ойын картасы тәркіленді. Жалпы өткен жылы заңсыз ойын бағытында 79 қылмыстық істің өндірісі жүргізілді. Онлайн казиноны заңсыз ұйымдастырған нысандардан 39 компьютер блогы, 98 лотерея терминалы және 1,590,000 теңге қаржы айналымынан шығарылды. Әзірге келіскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше.